Кентау қаласында мектепке жол акциясы аясында білім ордаларында қажетті құралдар берілді. Қала әкімінің орынбасары Ақнұр Байболова мектеп оқушыларымен кездесіп, жаңа оқу жылымен құттықтады. Мемлекет балалардың сапалы білім алу үшін барлық қолдауларды атқаратынын атап, білімді болуға шақырып, жас білімділерге мектепке қажетті құралдарын табыс етті. Кентау қаласында әдеттегідей жыл сайынғы дәстүрге айналған мектепке жол акциясы ұйымдастырылып отыр. Бұл акция негізінде балалардың мектепке баруына қолдау көрсету, сонымен қатар осы келешек ұрпаққа деген сондай бір адамдардың мейірімділігін ояту мақсатында ұйымдастырылады. Барлықтарыңызды оқу жылының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бағана ғана тамыз конференциясында Кентау қаласының білім саласындағы керемет жетістіктері айтылды. Алдағы уақыттағы жоспарлары белгіленді. Неке сол жоспарлардың барлығы орындалып, Кентау қаласы облыстың көлемінде емес, республикадағы алдыңғы қатарлы білім саласында да басқа салаларда да сондай орын иелетініне сенемін. Өйткені бізде Кентау қаласында өзінің ісін шексіз сүйетін сіздер сияқты ұстаздар бар, білімге құштар жастар бар. Сонымен қатар қалада қаншама еңбекті жасап, оның игілігін көріп отырған еңбек жандары бар. Сол азаматтар үлгі бола отырып, біздің осы жастарға өздерінің жасаған істерімен үлгі нәтиже көрсетіп отыр. Мінекей жастар, сіздердің болашақ қолдарыңызда әрқашан білімге құштар болсаңыздар, салауатты өмір салтын ұстансаңыздар, сіздер үшін жол ашық. Сәттілік тілеймін. Жаңа оқу жылында жақсылықпен, қуанышпен бастап, нәтижелі аяқтаңыздар. Кентау қаласының әкімдігі қолдауымен демеушілердегі бұл жылыда басталған істің басынан табылды. Ермат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Каз Ойл Энерджи компаниясы, жастар ресурсты орталығы, Кентау қаласы трансформатор зауыты, Кентау қаласы білім бөлімі. Демеушілердің қолдауымен 300 оқушыға мектеп формасы мен оқу құралдары берілді. Қайрабаев Айдар. Келесі кезекте Игматуллаұлы Исмаил. Сахнада келмейміз. Қаймұхан Әсем. Патиев Ерасыл. Қанайлы атындағы нөмір 2-ші мектеп. Төлеген Аян. Аманбай Мейірім. Мұхиттин Нұрасыл. Кентау қаласы әкімшілігіне, демеушілерге рахметімізді айтамыз. Міне немерелерімізге кітап дептерлер беріпті. Онысына да үлкен рахмет. Не дейміз? Елімізге, жұртымызға тыншылық тілеймін. Барлық үйде бақыт болсын, береке болсын. Отаулары мүстекем, мәккем болсын. Компания өкілдері оқушыларға сабаққа қажет құралдарын тапсырды. Акция мақсаты аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың ата-анасының қамқорлықсыз қалған балаларға жаңа оқу жылына дайындық кезеңінде қолдау көрсету. Мұндай қайырымдылық шарасы тамыз айының соңына дейін жалғасады. Маржан Бекжігітқызы, Берхан Бексейітов, Тұран, Түркістан.